Тәуелсіздік жылдары өңірдің өнеркәсіптік өндірісі бірнеше есеге ұлғайды. Мәселен, өндіріс көлемі 1992 жылы 67,2 миллиард теңге болса, 2019 жылы 2,9 триллион теңгеге дейін жетті. Облыс тарихында алғаш рет өңдеу өнеркәсібі тау-кен өнеркәсібіне қарағанда бірнеше есеге өсіп отыр. Соңғы 10 жылда тау-кен өнеркәсібі 6%-ға, өңдеу өнеркәсібі 15,3%-ға жетті. Ал биыл өңірде 7 инвестициялық жоба жүзеге асты. Жыл аяғына дейін жоспарланған тағы 2 жобаны іске асыру көзделіп отыр. Егер жоспар орындалса, инвестициялық жобалар сомасы 89,9 миллиард теңгені құрап, 929 жаңа жұмыс орны құрылмақ. 2021 жылы экономиканың түрлі саласында 22 жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Бұл ретте 3688 жаңа жұмыс орны ашылады. Осы 20-шы жылдың инвестиция тарту бойынша қорытындысын енді оң динамикамен шығамыз деп жоспарлап отыр. Бүгінгі күні 3-4%-ға өсім бар. Енді не бойынша, жоспар бойынша 550-570 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарлап отыр.